Саламатсыздар ма, құрметті 4-ші сыныптың оқушылары, мен бүгін сіздерге 4-ші сыныптың математика сабағынан 31-ші сабақпен танысып, соған сәйкес есептерін шығару жолдарын түсіндіріп көрсетіп беретін боламын. Бірінші тапсырма: ортақ элементтері бар жиындарды ата дейді. Бұл жерде яғни ортақ жиыны бар элементтерді қарастырып шығамыз. 3 4 5. 4 7 8 9 10 11. Ортақ элементтері бар жиындар. Мысалы, 3 және 4 деген ортақ элементтері A мен B да бар. Демек, A жиыны мен B жиыны қиылысады. Яғни ортақ жиыны бар деп осы ретпен жазуға болады. 3 және 4. Я болмаса, мынаның өзін жазуға болады осы жерден. Түсінікті ғой. Енді A мен C. A мен C да ортақ жиын, ортақ элемент 4. A-сы үшін. A-сы 4. A мен D-ға, A мен D. A-да да ортақ элемент жоқ. Енді тағы қандай? B мен C деп қарастырайық. B-сы-да 4. B-сы дегенде де ортақ элементтері 4. Содан кейін D мен C жоқ. D-сы-да. Тағы қандай? Осымен біткен сияқты, иә. Ортақ элементтері осылар, яғни бір-бірінде қайталанып тұрған элементтер, ол ортақ элементтер деп қарастыратын едік. Келесі тапсырма кезектегі. Ал енді мына жерде жиындардың қиылысуы туралы көрсетіп берген. Мен жоғары жақта да көрсеттім. Жиындардың қиылысуы ол мына ортақ элементтерге тиісті көрсетіледі. Мына жерде болады ғой ортақ элементтер. Осы жерді көрсетіп отыр, яғни қиылысу дегеніміз. Міне, үшеуіне байланысты мына жерде болады. Екеуіне байланысты мына ортасында болады. Мына қиылысу деген белгі. A элементі мен B, A жиыны мен B жиыны қиылысады, және C жиыны мен қиылысады деп осылай қарастыруға болады. Осы теңдік дұрыс, яғни. Орын ауыстырып та келуі мүмкін. A мен B-ның, B мен A-ның орын ауыстыруға да болады. Бұл қиылысу. Енді бірігу дегеніміз бар, яғни бірігу дегеніміз A жиыны мен B жиыны бірігуі мынау түрде белгіленіп көрсетіледі. Яғни мынау бірігу деген белгі. Бірігу дегеніміз мына екеуінің жалпы ішінде орналасқан элементтердің барлығы сол бірігуге кіріп кетеді. Түсінікті ғой, иә? Егер бірігу деп айтсақ, осы екеуі жалпы қарастырылады. Мына үшеуі жалпы қарастырылады егер бірігу десек. Осылардың барлығының ішіндегі элементтер бірігуін білдіреді. Келесі, жиындардың қиылысу амалының ауыстырымдылық және теңдік қасиеттерін пайдаланып теңдікті жалғастырып жазыңдар дейді. Жаңа жоғары жақта көрсеттік қой, орын ауыстыру. Мысалы, M мен K қиылысады десек, K мен M қиылысады деп былай орнын ауыстырып, K мен M-нің орнын ауыстырып жазуға болады. Мына жерде теремділік қасиетін пайдалануға болады, яғни M мен K деп жақшаның ішінде жазды ғой, біз енді M мен T деп те алуға болады теремділік қасиеті бойынша. Оның яғни ешқандай мәні өзгермейді бұл жерде. Қиылысады K мен. Түсінікті ғой, K-ны сыртқа шығарып тынышке кіргіздім. Ешқандай мәнінде өзгеріс болмайды бұл жерде. МКТ жиындарының бірігу амалының ауыстырымдылық және теңдік қасиетін сипаттайтын теңдік жазыңдар дейді. Яғни дәл осының тек қана енді бірігу бойынша, бірігу мына түрде жазылады. К мен М деп жазамын. Түсінікті ғой. Мына жерде де дәл солай бірігеді. Тек қана ана жерде қиылысса, мына жерде бірігеді деп көрсетеміз. М мен Т бірігеді K мен. Түсінікті ғой. Осы затты сұрап тұр бізден. Келесі, қалдықпен бөлуді орындаңдар дейді. Енді ол қиын емес, жай ғана есептеу. Қалдықпен орындаймыз. Мен қанша қалдық қалатынын осы жерден айтып беремін. Сендер толығымен бөліп ең соңында қалып кететін сан бар еді ғой, 5-ке жетпей қалатын. Сол қалдық деп айтылатын еді, оны сендер де білесіңдер. Бірінші санда 5 қалдық қалады. Қай жақтан 3 қалдық қалады? Қай жақтан білдім? Яғни соңғы санына қараймыз. Соңғы саны, яғни 8 деген орнында не 5 болу керек, не 0 болу керек. Сол кезде ғана қалдық қалмайды. Енді 8 болса, ол 8 дегеніміз 5-тен үлкен болып тұр ғой. 5-тен 8-ге дейін қанша бар? 3. Демек 3 қалдық қалады деген сөз. Сендер бөлесіңдер, шығады ең соңында 3 қалдық. Мына жерде, бұл жерде айтуға болмайды, бұл жерде айта алмаймыз. Бөлесіңдер, жай ғана шығады. Мына жерде қалдықты айтуға болады 2-ге бөлген кезде. Яғни соңындағы сан тақ сан болса, демек ол бір қалдық қалады деген сөз.
2 бөлік өзінде тек қана бір қалдық қалады ғой, одан көп қалдық қалмайды. Басқаларын да енді оны бөлу арқылы анықтаймыз. Яғни жай бөлу орындайсыңдар, мен мына жерде бір кішкене лайфхак айттым да, енді сендерге түсінікті болу үшін. Сырттан тұрып айтып беру мүмкіншілігі бар екен, 5 пен 2-ге бөлген кездегін айтуға болады осындай. Түсінікті ғой. Келесі есеп қалай болады? Жай ғана бөлу берілген. Қиын емес. Одан кейін стадиондағы жүгіретін жолдың ұзындығы 400 метр. Атлет 2 километр жолды жүгіріп өтуі тиіс. Ол неше айналым жүгіріп өтуі тиіс? Спортшы 200 метр минут жылдамдықпен жүгіреді. Ара қашықтықты жүгіріп өту үшін оған қанша уақыт қажет деп сұрап тұр. Стадион жүгіретін жолдың ұзындығы 400 екен. 2 километр жолды жүгіріп өту тиіс екен. 2 километр дегенді метр айналдырып аламыз. 2000 деп аламыз оны. Енді 2000-ді 400-ге бөлеміз. 400. Sonunda çıkardı 5. Demek kança aynalım jasau gereken ol 2 kilometre aynalım üçün, jügürü üçün 5 aynalım jasau gerek. Sportçı minutuna 200 metre jol jüredi eken. Minutuna. Yendi barlık jolda basıp ötü üçün, yani 2000'da, jalpı 2000 metre jol jüredi oysa, onu bölemiz 200'ge. 1 minutta 200 jüredi eken, mınajı da aytıp dur. Ol 10 minutta. 10 minut. Sünk toyu. Келесі тапсырма, әйелдер дөңгелегінің көмегімен скрипкашылар және музыканттар, қыздар және ұлдар жиындарының байланысын бейнеле деп тұр. Әйелдер дөңгелегінің көмегімен бір кішкене шығармашылық жұмыс беріліпті. Әйелдер дөңгелегімен скрипкашылар және музыканттар, қыздар және ұлдар жиындарының байланысын бейнелеңдер дейді. Скрипкашылар мен музыканттар былай жасайық. Мен бұл жерде әр түрлі байланысын белгілеңдер дейді. Мынадай бір есеп құрастырам. Мен өзім шартын айтам, айтылған. Яғни бұл жерге шартын жазып бере алмаймын, себебі сөзбен жазу ол, яғни айтылып тұр, ол сақталып тұрады. Сендер артқа қайталып менің айтқанымды тыңдап өзің жазып алсаңдар болады. Мен шартын ауызша айтам. Бұл жерде скрипкашылар мына жақта, музыканттар мына жақта деп қарастырайық. Скрипкашылар, яғни жалпы скрипка тартатын 15 оқушы бар. Соның үшеуі музыкант, яғни музыкантта бола алады. Демек, үшеуі жалпы музыкантта бола алады, скрипкаша да бола алады. Негізі өзі 15. Демек, мына жақта тек қана скрипка тартатын 12 оқушы бар деген сөз. Яғни осылай жазу болады да. Ал мына жақта, яғни жалпы 10 оқушы бар. Соның үшеуі скрипка да тартады. Демек, жетеуі тек қана музыкант деген сөз. Түсінікті ғой. Енді әрбір оқушының атауын, аттарын жазып, анықтауға болады мына жерге. Әрбір Әлия, Сәуле деп, Марат, Мұрат, Әнуар деген сияқты, Алма деген сияқты мына жақта атауларымен жазуға да болады. Мен оқушының санымен жаздым. Енді бұл жерде жалпы скрипкашылар мен кім музыканттар. Екеуін не істейміз? Қиылы суында қанша оқушы бар, соны жазып көрсетейік та, иә. Қиылы суында скрипкашы мен әмтен, яғни қанша оқушы бар? 3 оқушы бар. 3 деп жазамыз. Ол 3 кім кімдер? Соны атауымен жазамыз мысалы. Әлия, Айнур, Дастан сияқты. Осылай жазуға болады да, үшті жазбай солардың атауын жазып шықсақ болады. Екеуінің бірігуінде жалпы барлығы, бірігуінде, яғни мынаның барлығын қосып шығамыз. Жалпы бірігетін болса қанша оқушы бар? 12, 15, 22, жалпы 22 оқушы бар. Ол кімдер? Пәленше, түленше, түленшелерді. Бірігуінде сондай барлығы айтылады. Түсінікті ғой. Енді қыздар және ұлдар жиынында да дәл осындай есеп құрастырылады. Яғни қыздар деп, мына жерден қыздар деп қарастырамыз. Мынау қыздар, мына жерде ұлдар деп қарастырамыз. Мысалы, қыздар волейболға бара жатыр. 12 қыз волейболға қатысады, 12 қыз. Соның 5-еуі баскетболға да қатысады деп қарастырайық енді мысал ретінде ғой. Я болмаса шахматқа қатысады, былай дейік. 12 қыз шахматқа қатысады, соның 5-еуі тенниске де қатысады. 5-еуі тенниске, мына жерде теннис. Теннис қыздар мен ұлдар деп бөлдік қой. 12 қыздың 5-еуі. Демек 7 қыз мына жақта. 10 жігіттің 5-еуі тенниске қатысады, 10-ауы тенниске қатысады негізі.
Соның бесеуі тек қана тенниске қатысады, бесеуі шахматқа қатысады деп бөлуге болады. Сосын қыздар жиыны мен ұлдар жиынын қиылысады. Қанша оқушы мен? 5 оқушы мен. Ол кімдер? Мысалы, атауын, аттарын жазып шығамыз. Пәленше, түленше, түленше, түленше. Яғни аттары жазылу керек. Мына жерде қанша элемент бар, қанша оқушы бар? 5 оқушы. Біз санын жазып отырмыз. Мына жерге негізі атаулары, аттар жазылу керек. Келесі қыздар мен ұлдар бірігеді. Бұл жерде де 7, 5, 5 барлық қосылады. Сонда 7-ге 5 қостық. 10, 10, 17 болады. 17 жалпы 17 қайсы қайсы оқушылар солардың барлығын атауын жазып шығамыз. Яғни осындай түрмен жазылады. Бірігу және қиылысу деген түсінікті ғой. Ол қиын емес, толықтырасыңдар осының үшін. Келесі жай ғана есептеу берілген қаладан ауылға дейінгі ара қашықтық 30 километр. Жаяу жүргіншіге 6 километр сағат орташа жылдамдықпен осы ара қашықтықты жүріп өту үшін қанша уақыт қажет деп сұрап тұр. Демек 30-ды жолды бөлеміз жылдамдыққа. Сонда 5 сағат қажет екен. Ұшақ 600 км сағат орташа жылдамдықпен 4 сағат ұшты. Ол қанша ара қашықтықты ұшып өтті? Яғни жолды сұрап тұр. Ол үшін 600-ді көбейтеміз 4-ке. 2400 км жол жүрді деген сөз. Түсінікті ғой. Келесі сыныпта 35 оқушы бар. Олардың әрқайсысы метро, автобус және троллейбус тәрізді қала көліктерінің жоқ дегенде бір түрін пайдаланады. 6 оқушы көліктің 3 түрінде пайдаланады. 15 оқушы метро мен автобусты, 13 оқушы метро мен троллейбусты, 9 оқушы троллейбус пен автобусты пайдаланады. Қанша оқушы көліктің тек бір түрін ғана пайдаланады деп сұрап тұр. Енді анықтаймыз. Ол үшін біз Эйлервен дөңгелегін сызып аламыз мына жерге. Эйлервен дөңгелегін сызып аламыз. Сыныпта 35 оқушы бар. Олардың әрқайсысы метро, автобус және троллейбус. Алып, үшеуін жаздық. Автобус. А деп жазып қояйын, мынау автобус. Троллейбус. Метро. Жалпы 35 оқушы бар. Бір түрін, кем дегенде бір түрін пайдаланады екен оқушылар. Енді қараймыз. 6 оқушы көліктің 3 түрінде пайдаланады. 6 оқушы. Демек, үшеуі де қиылысып тұрған жерді белгілейміз. Міне, үшеуі де қиылысып тұрған осы жер. Ол метроға да, троллейбусқа да, автобусқа да мінеді. Міне, 6 оқушы ортада тұрады. Түсінікті ғой. Енді пайдаланады. 15 оқушы метро мен автобусты. Метро мен автобус. Міне метро, міне автобус. Метро мен автобустың бірігіп тұрған жері мына жер. Көріп тұрсыңдар ғой, иә, міне. Осы жер, осы жерде метро мен автобус бірігіп тұр. Осы жерде жалпы 6 оқушы жаңа үшеуінің құрамына кіргізіп жаздық қой. Сол 6-ны қосып есептегенде 15 оқушы бар екен. Демек 6-ға тағы қаншаны қосуымыз керек? 9. Мына жерде 9-ы яғни автобус мен метро деп жүреді екен. Тағы 6-ау бар. Ол троллейбусқа да мінеді, әрі автобус метроға да мінеді. Сонымен жалпы бұл жерде 15. Мына айтқан 15 орындалады ол жерде. Келесі метро мен автобус 13 оқушы. Метро мен автобуста. Метро мен автобус дей ма? Метро автобус. Жаңа қайсын қолдандық? 15 оқушыда. 15 оқушы метро мен автобус, 13 оқушы метро мен троллейбус. Метро мен троллейбус. Міне, метро дегеніміз мынау. Троллейбус деген жоғарыда. Екеуінің қиылысып тұрған жері мына жер. 6 оқушыны баяғыда жазып қойғанбыз. Енді 6-дан 6-ны қосып есептегенде 13 дейді. Демек мына жерде 7-і бар деген сөз ғой. Қоссақ мына 6 мен 13 болады. Мына 6 мен 9 қоссақ жалпы 15 болады. Тек қана үшеуіне де мінетін ол 6 оқушы. Мына жерде ол өзі бөлініп тұрады. Яғни сандарын рет-ретімен жазбасақ ол шатасып кетеміз. Көріңдер, құрам бір-бірінің құрамына кіріп отыр. Келесі 9 оқушы троллейбус және автобус. Троллейбус, міне троллейбус дегеніміз мына жақта, автобус дегеніміз мына жақта. Ол екеуі қиылысып тұрған аралық мына аралық. Көріп тұрсыңдар ғой, бұл жерде 6 оқушы бар, енді тағы 3-еу керек қой. Мына жерде 3 оқушы бар. Енді бізден сұрап тұр, қанша оқушы көліктің тек бір түрін ғана пайдаланады? Демек мынаулар 2 немесе 3 көлікті пайдаланатындар саны мыналар. Оның барлығын қосып шығамыз. 3 қосылған 6. Мына 3-ті жаздым, мына 6-ны жаздым. Енді 9 қосылған 7. 9 қосылған 7. Тең 3-ке 6-мыз 9. 9-ға 9 18. 10-ға 7 15. 15 болады. 35-тен, яғни жалпы 35 оқушы бар еді. Соның 15-і 2 немесе 3 көлікке мінеді екен. Соны азайтамыз. Тең 20. Демек
көліктің бір түрін ғана пайдаланатындар саны 20 екен. Яғни Эйлер Венн диаграммасын сызу арқылы, яғни шеңберін пайдалану арқылы шығардық. Түсінікті ғой. Келесі. Диаграммада 4 бұрыштар жиыны мен жасыл фигуралар жиыны бейнеле. Жиындарды әріптермен белгіле. Осы жиындардың қиылысу және бірігуінің ауыстырымдылық қасиетін жаз дейді. Ал қараймыз. Тік төрт бұрыштар жасыл фигуралар. Жасыл фигураларды мен сан мен әріптермен белгілеңдер деді. Мақұл. А деп белгілейік. Мынау Б Ә В Г Д. Мынау төрт бұрыш деді. Төрт бұрыштарын белгілеп шығайын. Е Ж. Төрт бұрыштар. Солардың енді алып шығамын. А деген бұл жерде төрт бұрыштар мен жасыл фигуралар. Төрт бұрышты жасыл фигураларды ортаға жазамын. Әрі төрт бұрышқа жазылады, әрі жасыл фигураға жатады. Сонда В деген бар ол жерде, Г деген бар, Д деген. Әрі төрт бұрыш, әрі жасыл ғой олар. Енді тек қана жасылдарды жазамын. Тек қана жасыл А, Б, Ә деген тек қана жасылдар. Демек жасыл фигура 1 2 3 4 5 6 дана екен. Енді тек қана төрт бұрыштардың өзін жазамын. Е, Ж. В, Г, Д дегеніміз әрі төрт бұрышқа, әрі жасыл фигураларға кіреді. Әрі өзі төрт бұрыш және іші жасыл. Сондықтан енді бұлардың ауыстырымдылық қасиетін, яғни төрт бұрыштарды Т деп, Т төрт бұрыштар, жасыл фигуралар Ж деп белгілеп қояйын. Сонда Т мен Ж бірігіп тұр. Оны ауыстырып белгіле дейді, яғни Ж мен Т деп белгілеймін. Енді қиылысуын белгілеймін. Т мен Ж. Ж мен Т. Яғни біреуінде қиылысу, біреуінде бірігу. Белгіле, осы жиындардың қиылысу және бірігуін ауыстырымдылық қасиетін пайдалан дейді. Я, көрдіңдер ғой, орнын ауыстырып белгілеп шықты. Осы түрде белгіленеді, осы түрде жазылады.